1928 жылы ірі байлардың мал мүлкі кәмпескеленді. Байдың мал алынып біткеннен кейін көп ұзамай бізге де орта шаруаның малына кезек келді. Әуелі күн көріс, азық қылып отырған малымызды алды. Содан кейін көліксіз жаяу қалдық. Үкімет бізден ортақ қазан деген сылтаумен ондаған салық жинап отыр. Малдан, күн көрістен айрылғаннан кейін жаяулап, жалпылап, жан жаққа шұбырып кеттік. Біздің ел екі жаққа қашты. Бірі сыртқа, екіншісі ішке. Ілгері кейінді босқан халық, ісі, кеуі, бала-шағасын арқалап, шұбырып жүр. Келген жерінде қорада мал болса тірсегін қиып, малдың ыстық қанын қос қолдап ішті. Азық таусылды. Қыс өтіп, көктем келініп, тышқан жеп тірі қалып отырмыз. Ендігі күніміз қара. Ертеңіміз тіпті үрейлі. Былтыр қызмет бабымен жолға шыққам. Қасыма ерген жолдастарым да бар еді. Жолда үлкен ауыл бар екен. Шеткеге келіп есігін ашсақ, іргерде төсекте екі адам құшақтасып жатыр. Шын мәнінде адам емес, екі адамның қаңқасы. Жанымдағылар отыра қалып дұға оқи бастады, ал мен болсам не отырарымды, не шығып кетерімді білмедім. Дір-дір етем. Көмейіме тығылған зәрлі өксік кеудемді өртеп барады. Жаңадан үйленген жас жұбайлар құшақтасып жатып өлек деген болу керек. Шығып кеттік. Осыдан кейін біразға дейін ұйықтай алмай жүрдім. Көзім ілініп бара жатса болды. Жаңадан үйленген жас жұбайлардың құшақтасып жатып өлген сүйегі көз алдыма елестейді. Мен бала болып, ойын қуар кезімде айран, қымыз тасып жүрдім. Біз тұратын көшеде детдом бар. Сол детдомда балалар көп өлді. Күнде ат арбамен өліктерін ауыл шетіндегі үлкен апанға тасиды. Мен күнделігі детдом басшысының үйіне қымыз апарып беремін. Кей күндер өздері ұйықтап жатыр. Есіктен төрге дейін шашылған ыдыс-аяқ, тағам қалдықтары. Бұдан асқан жауыздық бар ма? Балалар үйінде 200-300-дей бала бар. Күніне 10-15 бала өліп жатыр. Арасында достарым да бар. Өлгендерді әлдірек балаларға арба беріп, жыраға апарып тастады. Оны құс-құтан шоқып жеп жатыр. Онда да ешкімнің жұмысы жоқ. Көшенің екі жағы толған өлік. Сондай өліп жатқан әйелдердің кеудесін қанымен сорған сәбилерді көресің. Аяқта бақты, жуынды жалап жүрген адамды көргенде есіңнен айырыласың. Олардың жуындыға таласқанын көріп, сүйегің сырқырайды. Менің де сілекейім шұбырып, аштық өзегімді талдырып барады.
Ештеңе болмаған секілді. Болса да ештеңе білмейтін сындымын. Білсем де ештеңе түсіндіріп бере алар емеспін. Кімді кім сатып кеткенін, кімді кім құрбан еткенін Құдайға. Әйтеуір солтүстік жақтан азынап соғады бір жел. Бір тамшы қанды да бұйыртпай бойыма, бір тамшы жасты да таптырмай жылауға аңқамды кептіріп барады. Азынап соғады бір жел. Өзегі талып омырау суалған жасананың зарымен, өз баласына сілекейі шобырған аш әкенің шарасыздығы мысқылдап соғады бір жел. Жел емес өксік бұласын аптырған. Өмірге келуге қорыққан жас сәбидің даусы секілді. Өлік сені қора кетіп жалыққан менің намысым секілді өксейді даланың желі. Қалай тірі қалуға болады? Солтүстіктен соққаны сысырқия желдің айласын алданбай, аруақтарды тиеген жауыздықтың арбасына қор болмай қалай тірі қалуға болады? Қалай? Қара сүйек қайнатып ішіп қалтырап жүріп, қасақана құрған қақпанды қалай шақып өтуге болады? Қалай тірі қалуға болады? Қалай? Малым мен нанымды шетелге асырып, ортақ қазан дегеннің ортақ өлім екенін жасырып, сансыз арман мен шексіз бейкүнә тағдырды табанға жаншып кеңеске шақырады ажал. Ажалға шақырады кеңес. Мен бекзат едім ғой. Кетігі тыстан аз ішпес, кемек сүйекті кемірмес. Ал қазір не көрдім, не кештім. Аштықтан бұралған жанның соңғы демімен сәбидің алғашқы шырылын ажыраталар емеспін. Отанба мынау жоқ әлде көрдің көлемі, өмір ме өлім бе өзегімді талдырып жолымда күткен. Ең соңғы күшімді жинап, ең соңғы бір үміттің барына сенгім келеді. Ажалдың ізіне қамалмай, себебі түсінесің бе Тәңірім? Өз отанымда бодан болмай, өз отанымда босқын болмай, өз ажалыммен өлгім келеді. Естисің бе Тәңірім? Мен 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 өз ажалыммен өлгім келеді. Естисің бе Тәңірім? Баласынан айрылған айхо анасынан айрылған аналары баласынан жетім жесір жалаңаш айхо ашыққан соң сабаннан дән іздеген арасынан айхо ауыр күн жазатын күн бар мекен бауырымдай айхо қазағым ай